Құм мінезі. Каналыма тіркелуді ұмытпаңыз. Бархан, қой соңына ерген жылдарда қаншама су ақты, қаншама жапырақ сарғайды, қаншама рет құстар келіп қайтты. Құдай-ау, қанша рет ұшақ ұшып өтті. Тек баяғыда сусылдап, қоныс таппайтын ұшқалақ құмдар ғана іштей тынып, жым-жырт жатып алған. Қызыл құмның көшіп қонбай бүк түсіп жатуы бұл мекендегі елді елеңдетпей қойған жоқ. Қайсы бірі жаман ырымға жорса, енді бірі берекемізді алар сусылынан гөрі осы момақан мінезі дұрыс. Құм көшпесе шөп шығады, малға өріс болады, десті. Соңғы кезде қызыл құм мінезі мүлдем өзгеріпті. Баяғыдай емес, ит тұмсығы өтпейтін қалың сексеуілдің бұл күнде азайып бара жатқаны Барханның қабырғасына қатты бататын. Трос тағып, трактормен қопарып шөн жосықсыз отынға жөнелтіп жатқан қайран сексеуілдің әне тек ойдым орны ғана қалған. Тамырымен жұлып әкеткен әлгі сексеуілдің орны алыстан қараған адамға зеңбірек снаряды түскен ұрыс даласындай шұрық жыртық еді. Әл есінде, баяғыда еместе-ау, үлкен ұлы туған жылы осы Қызылқұмның сексеуілі мен түгені есен сау шақта бұл өңірде аң құстан аяқ алып жүргісіз еді. Қоймен бірге өріп, қоймен бірге жусайтын аң, екеш аңның да тұқымы құрып, азып тозып барады-ау. Осыншалық ұлан-ғайыр даланы шекпен киген қазақтың ғасырлар бойы қимауы қаншалық зорлық көріп, ассын, тоссын, шөлден қаталап өлсін, жан бағып, көшіп кетпей, осы қатыгез құмда рақаттана жан тапсыруы неліктен? Жаздың жайма шуақ күндерінің бірінде киіз үйдің керегесін түріп қойып, таң атқанша құлақ түрер еді. Құм жылайтын, құм сөйлейтін, құм жылайтын, құм ән айтатын. Қызыл құмның тілін тек өзі ғана білетін Бархан онымен көбір әңгіме шертісер еді. Күні кеше жер қайыстыра жортып жүрер аң құс қайда? Адамдар түні бойы мәшиненің жарығымен аулап құртқан. Әй Қызыл құм, баяғыдай неге көшпейсің? Көше бергеннен көрген пәтуаң кәне? Адамдар үшін жалғыз жұтым суыңды неге қимайсың? Қазған сайын қаша бересің. Қазір адамдардан су ғана емес, табиғаттың орман тоғайы, аң құсы бәрі қашып барады. Ей Қызыл құм, неге күлесің? Сені мазақтап, алдыңдағы малдың амандығына мәзсің. Жалпақ жаһанда не болып жатқанын хабарың жоқ. Оралхан Бөкей. Қабырғасына бату, ауыр соғу, қиын тию. Пәтуа бұл жерде рахат тапқан, пайда деген мағынада. Оралхан Бөкей, жазушы, Шығыс Қазақстан облысы, Қатон-Қарағай ауданы, Шыңғыстай ауылында дүниеге келген. Мұзтау, Кербұғы, апамның астауы, құм мінезі, біздің жақта қыс ұзақ, тағы басқа шығармалары бар.